Саламатсыздар ма, окуучулар. Бүгүн биз 6-сынып математика китабынын 285-чи эсебин чыгаратын болабыз. Бизге 285-де барлыгы 6 эсеп берилди. Олай болса, биз биринчи эсебимизден баштап чыгарайык. Биринчи эсебимиз модулдун ичинде x тең 2-ге. Бул эсебимизде неше чечим бар экенин биз табабыз. Ал үчүн мынадай 2 нуска бар бизде. X'tin ішіндегі модулдың ішіндегі x'imiz минус сан болуға болады, немесе плюс сан болуға болады. Осындай біз 2 нускада шығарады дегенбіз. Плюс сан дегеніміз өзі қандай сан? 0-ге тең немесе 0-ден үлкен. Мысалға A нусқаны алайық. X'imiz 0-мен тең болуға болады, немесе 0-ден үлкен болуға болады. Осы жағдайда қандай сан шығады x-мізден? X-міз 2-ге тең болады, себебі 2 0-ден үлкен. Екінші жағдайда минус сан болуға болады x-міз. Олай болса, минус сан дегеніміз өзі қандай сан? 0-ден кішкене сан. Мына қысап жазамыз, x 0-ден кішкене деп. X'imiz 0'den kışkene bolsa, әрине x'imiz minus 2 bolar. Olay bolsa, x'im plus 2, x'im minus 2 degen esebimizde 2 çeşim bar eken. Ekincisi de däl sonday, moduldun içinde x teng 1.5. X'imiz 0'den ülken bolsa, x'imiz 1.5, x'imiz 0'den kışkene bolsa, x'imiz minus 1.5. Мынау минус 1.5 болот. Кате жазылып кетипти. Мына жерге жөндөй салайын. Үчүнчүсү, модулдун ичинде y тең 3.5. А жагдайда y'миз 0'ден үлкен немесе тең болса, y'миз 3.5-ке тең. Ал y'миз 0'ден кичкене болса, y'миз минус 3.5-ке тең. Яғни 2 чечими бар. Минус 3.5, плюс 3.5 дейін. Төртіншісі, модулдың ішінде y тең 4.2:1. Тағы да екі жағдайда шығарамыз. Y'миз 0'ден үлкен немесе тең болса, y'миз 4.2:1 шығады плюс. Ал y'миз 0'ден кішкене жағдай болса, y'миз минус 4.2:1. Яғни есебіміздің минус 4.2:1. Плюс 4.2:1 деген 2 чешімі бар. 5-ші есебіміз модулдың ішінде x тең 1. Модулдың ішіндегі x-іміз егер де 0-ден үлкен немесе тең болса, x-іміз 1-ге тең, ал 0-ден кішкене болса, x-іміз минус 1-ге тең. Яғни есебіміздің минус 1, плюс 1 деген 2 чешімі бар. 6-ші есебіміз модулдың ішінде x тең 4-ке. Егер де модулдың ішіндегі 2 санымыз 0-ден үлкен немесе тең болса, x тең 4 плюс, ал 0-ден кішкене болса, x-іміз минус 4-ке тең. Яғни x-іміз минус 4 плюс 4 деген 2 чешімі бар. Назарларыңызға рахмет.